Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі біздің сабақ тақырыбымыз өсімдік бөліктері. Оқу мақсаты өсімдіктердің негізгі бөліктерін ажырату, қоршаған әлем құбылыстарына бақылау жүргізу. Бүгінгі сабақта біз өсімдіктердің қандай топтарға бөлінетінін білетін боламыз. Төменгі және жоғары сатыдағы өсімдіктерді ажыратып үйренеміз. Ал енді балалар, өткен сабақты еске түсірейік. Өткен сабақта біз өсімдік мүшелерімен таныстық. Енді мына сұрақтарға жауап берсек, өсімдік мүшелерінің әрқайсысы қандай қызмет атқарады? Мүшелер болмайтын өсімдік болуы мүмкін бе? Иә, жақсы, жарайсыңдар. Өсімдіктер тірі ағза. Олар сан алуан түрлі ортада тіршілік етеді. Ғалымдардың есептеуі бойынша жер бетінде тек гүлді өсімдіктердің ғана 300 мыңға жуық түрі өседі. Кейінгі кездері мектеп, балабақша, салтанат сарайында, әсем ғимарат орындарында гүл өсіру мәселесіне аса мән берілетін көріп жүрміз. Түрлері де көп. Оларды аялап күтсең, оның да саған деген пайдасы болмақ. Өсімдіктерді бірнеше мақсатпен өсіреді. Соның бірі бөлме өсімдіктері сәндік мақсатта өсірілуі. Тіршілік үшін өсімдіктің алатын маңызы зор. Олар өседі, қоректенеді, тыныс алады, көбейеді. Өсімдік мүшелеріне тамыр, сабақ, жапырақ, гүл, жемісі жатады. Өсімдіктің әр мүшесінің атқаратын қызметі бар. Тамыр өсімдіктің топырақтағы бөлігі. Өсімдікке қорек береді. Сабақ өсімдіктің барлық мүшелерін байланыстырып, қорек таратады. Сабақтар қатты, жұмсақ, иілгіш, сынғыш болады. Жапырақ қорек жасайды, суды буландырады. Жапырақ өсімдіктің тыныс алатын басты мүшесі. Бүгіннен бастап біз өсімдіктің тамыры, сабағы, жапырағы, жемісі, тұқымы туралы білеміз. Барлық өсімдіктердің бөліктері бірдей аталады. Олар пішініне, мөлшеріне, түсіне байланысты ерекшеленеді. Шыршаның сабағы жуан, жапырағы қылқанды, жүзім сабағы жіңішке, жапырағы жалпақ, тұқымы да әр түрлі. Бақша өсімдіктері қызанақтың гүлі ұсақ, сары, жемісі қызыл. Қиярдың гүлі де сары, бірақ жемісі жасыл. Асқабақтың тұқымы да ірі, гүлі де ірі, жемісі де ірі. Өсімдік тірі ағза. Үнемі өседі, өзгереді, жапырақ жаяды, гүлдейді, түйіндейді, жеміс береді. Сондықтан да өсімдіктің барлық бөліктері маңызды. Өсімдіктің мүшелері ол тамыр, сабақ, жеміс, жапырақ, гүл екенін білесіңдер. Өсімдік топтары. Өсімдіктер бізде 3 топқа бөлінеді. Ағаштар, бұталар, шөптектес өсімдіктер. Ағаштардың биік діні бар, бұтақтары, сабақтары мықты жуан болады. Жапырақты, қылқан жапырақты. Бұталар ортақ, діні жоқ, бойы аласа болады. Шөптекті өсімдіктердің бұтақтары болмайды.
Мына суретке назар аударсақ, суретте берілген өсімдіктердің қандай мүшелері жетілген? Дұрыс айтасыңдар балалар. Жауаптарын дұрыс екен. Енді өсімдіктің топтары. Өсімдік бізде екі топқа бөлінеді. Төменгі сатыдағы өсімдіктер және жоғарғы сатыдағы өсімдіктерге бөлінеді екен. Өсімдіктер төменгі сатыдағы және жоғары сатыдағы деп бөлінеді. Төменгі сатыдағы өсімдіктердің мүшелері болмайды, олар сулы ортада тіршілік етуге бейімделген. Бұл топтағы өсімдіктерге балдырлар жатады. Жоғары сатыдағы өсімдіктердің мүшелері толық жетіледі. Олардың тамыры, сабағы, жапырағы, гүлі мен жемісі болады. Мысалы, қарағай, арша, терек, итмұрын жоғары сатыдағы өсімдіктерге жатады. Өсімдіктер дүниесі. Төменгі сатыда өсімдіктерге балдырлар жатады екен, олар суда өседі. Ал жоғары сатыда өсімдіктерге ағаштар, бұтақтар және шөптекті өсімдіктер жатады екен. Балдырлар. Балдырлар жасушаларында хлорофилдары бар. Өз бетінше органикалық заттар жасап шығара алатын төменгі сатыда өсімдіктер тобы. Өсімдіктер жасап шығаратын оттегін жасынан көбі балдырлардан келеді. Олар Антарктида мұздықтарында, Йеллоустон парктың ыстық бұлақтарында да тіршілік ете алады. Балдырлардың 20 мыңнан астам түрі бар. Дене құрылыстарына түстеріне қарай 6 үлкен топқа бөлінеді. Жасыл балдырлар, әртүрлі шыбыртқылы балдырлар, диатомды балдырлар, қоңыр балдырлар, қызыл балдырлар және көк жасыл балдырлар екен. Ал енді балалар, дәптермен жұмыс жасайық. Кестеде берілген ақпаратты толықтыр, қорытынды жаса. Итмұрын шырша өсімдіктерінің мүшелерін белгілеп шығасыңдар. Яғни қосу табасын қойып шығасыңдар. Ой толғаныс. Мына сұрақтарға жауап берсек, қандай сатыдағы өсімдіктердің мүшелері болмайды? Әрине, дұрыс айтасыңдар. Төменгі сатыдағы өсімдіктердің мүшелері болмайды екен. Өсімдіктер қандай топтарға бөлінеді? Дұрыс айтасыңдар. Өсімдіктер төменгі жоғарғы топтарға бөлінеді. Төменгі сатыдағы су өсімдігін тап. Әрине дұрыс, ол балдыр екен. Ал енді балалар, бүгінгі сабақта не білдіңдер, не үйрендіңдер? Бүгінгі сабақта түсінікті болды ма? Өздеріңді қай сатыда тұрмын деп ойлайсыңдар? Белгілеп қойып шықсаңдар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңдар.